Алматы облысында екі тәртіп сақшысы сотқа сүйреліп жатыр. Оның бірі Қарасай ауданының ішкі істер басқармасы тергеу бөлімінің басшысы болса, екіншісі Іле аудандық ішкі істер басқармасының тергеушісі. Қос полицейге жерге қатысты бір даулы іске қызметтік лауазымдарын асыра пайдаланды деген айып тағылып отыр. Екеуінің ісінде де жәбірленуші бір адам, Пірменова деген азаматша. Бірде арызын алып, бірде қайта жазатын азаматша тәртіп сақшылары өзінен пара талап еттірейді. Бірақ жазбаша арызынан басқа еш дәлелі жоқ. Алайда сот айыпталушы екі экс-полицейді босатар емес деп кейді қорғаушылар. Бүгінде тыңдалым жартылай ғана өтті. Тағы кейінге шегерілді. Толығырақ азамат Әуезхан тарқатады. Осы жылдың көктем айына Тараз қаласының тумасы Ақмарал Пірманова Іле ауданының ішкі істер департаментіне алаяқтық ісі бойынша қамалған. Ол танысынан 6000 доллар алып, Алматы облысынан жер алып берем деп уәде етіпті. Нәтижесінде ақша да жоқ, жер де жоқ. Артынша осы қылмысы тергеп жатқан тергеуші аяқ асты айыпталушы болып шыға келген. Сол күні мен шақырттым, 8 күні, 9 күні менің үстіме арыз түскен. Тергеу барысында 4-ші айға созылған іс. Бірақ ешқандай ақша алған жоқ. Ешқандай вещественный доказательство жоқ, жалғыз ғана бір записьтері бар, бірақ білмеймін. Ол записьте не жазылған? Не жазылған, әлі көрсетпейді, ешқандай деламен таныстырған жоқ, әлі ешқандай қаулылардың көшірмесін ештеңе берген жоқ. Дәл осында оқиға Қарасай ауданының ішкі істер департаментінде де орын алды. Бұл жолы Пірманова тергеушіден апор сауда орталығындағы ұрлығына көз жұма қарауды өтініпті. Оны туысы жасаптымыз. Ісі кері қайтарылғаннан кейін алдыңғы жолғыда жемқорлыққа қарсы күрес агенттігіне барып, тергеушіні парақор деп айыптаған. Аяғында тергеуші Талғат Сейілханов уақытша тергеу изоляторын тоғытылып, қылмыстық іс те қозғалған оған. Адамбеков біріншіден. Сот пен прокурорға беремін ақшаны, подписка беремін, маған сот қарайды, прокурор, бұлардың бәрі сол сот мырза. Сот пен прокурорға деп сұрайды ақша. Тогда расскажите. Аттарыңыз бұл. Бұл кісілер деланы қысқарту үшін 150 мың теңге талап еткені рас. Мен жала жауап тұрған жоқпын ешкімге. Неге болмаса мен ақшаны шалым кімге алып келдім, Қашықбаевқа алып келген кезде не үшін бұл айтпады? Неге сен бұл жерде маған ақшаны беріп жатсың сен? Не үшін әкелдің? Қорғаушылар тәртіп сақшыларының айыбын көрмей отыр бұл істе. Барлық тыңдалымда бейнежазба көрсетіліпті. Онда ақшаны беріп жатқандығы тіпті көрінбейді екен. Что такое взятка называется? Пара деген не? Мемлекеттік қызметкер қызмет көрсету үшін ақша алады деген ақылға қонбайды. Қазір біз жәбірленушінің арызынан басқа ештеңе көріп тұрған жоқпыз. Ол арызын бір алып қайта жазады. Онымен қоймай бұл жемқорлыққа қарсы агенттікпен бірге жүзеге асып отыр. Сот шешімі келесі аптаға шегерілді. Сотта жемқорлыққа қарсы күрес агенттігінің берген құжаттары толық емес екендігі анықталды. Азамат Әуезхан, Әсет Құндақбаев, Алматы телеарнасы.